Сәлемет сіздерме оқушылар 9 сынып қазақ әдебиеті бірінші тоқсан бірінші тарау бесінші сабақ Майқыбей төбей жолы. сабақ мақсаты Майқыбейдің нақыл сөзін шығармашылық жұмыста қолданады осы мазмұндас нақыл сөз мақал мәтелдермен салыстырып тарихи және көркемдік құндылығын бағалайды майқы би төбейұлының өмір деректерімен танысайық майқы бей төбейұлы бір 1105 1225 жылдар шамасында ғұмыр кешкен қазақ қалқының төбе бейі. түгел сөздің төбі бір түп атасы майқы бей дейтін қанатты сөз арқылы атадан балаға таралып келе жатқан майқы бей бабамыз түйінді даналы сөздіңде би біткеннің де көшбасшысы болса керек тарихи деректерге қарағанда ол бір ғана емес бүкіл түркі түкімдас халықтардың бас бейі болғанға ұқсайды сондықтан да оны түркі түкімдас елдер әсіресе татар башқұрт қарағалпақ, өзбек халықтары бас бейіміз деп санаған майқы би кезінде қазақ қалқының бірлігін сақтап Бір тұтас ел болу жолында алғашқы ұлыс бірлігін құруда көп еңбек сіңірген қайраткер майқы би қазақ руларын үш жүзге топтап үйсін бастаған бөлікті ұлы жүз Булат қожа бастаған бөлікті орта жүз алшын бастаған бөлікті кіші жүз деп атаған қырық таңбасын тасқа қашатқан таңбалы тас майқы таңбасы кейін жер мен нұра таңбасы атанған майқы бидің біздің заманымызға жеткен нақыл сөздері алтау ала болса ауыздағы кетеді төртеу түгел болса төбедегі келеді ханның бия ақылды болса қара жерден кеме жүргізеді би екеу болса дау төртеу болады дауыл болмай жауын болмас даулы болған қауым болмас егіз ешкі сауын болмас екі жалқау ауыл болмас естіге айтқан тура сөз шыңға тіккен төментен, тең есерге айтқан тура сөз құмға сіңген ақиық қыран қартайса жас жағалтайдан тепкі жейді парақор биге ісің түспесін сараң үйге кісің түспесін майқы бидің нақыл сөзін шығармашылық жұмыста қолдану үшін бірінші тапсырманы орындаймыз майқы бидің есіге айтқан тура сөз шыңға тіккен тумен тең есерге айтқан тура сөз құмға сіңген сумен тең деген сөзі бойынша төрт сөйлем әдісімен қысқаша эссе жазыңыздар бірінші сөйлем менің ойымша екінші сөйлем себебі мен оны былай түсіндіремін үшінші сөйлем оны мен мына фактілермен мысалдармен дәлелдей аламын соңғы сөйлем осыған байланысты мен мынадай қорытынды шешімге келдім бағалау критерия. берілген нақыл сөз туралы өз ойын өмірмен байланыстыра отырып жеткізу дәлелді пікір айтып қорытынды шығару дескриптор берілген нақыл сөздің мәнін түсінеді берілген төрт бастаманы жалғастыра отырып төрт сөйлемнен тұратын эссе жазады ал оқушылар бірінші тапсырманың орындалу үлгісіне назар аударыңыздар есіге айтқан тура сөз шыңға тіккен тумен тең есерге айтқан тура сөз құмға сіңген сумен тең менің ойымша сөз бағасын біле алатын адам ғана тура сөзден ой түйіп өз өміріне қажетті сабақ алады себебі мен оны былай түсіндіремін сөз қадірін түсінген жан оның байыбына барады қажетіне жаратады Оны мен фактілермен, мысалдармен дәлелдей аламын қазақ тарихындағы би шешендердің тура сөздеріне құлаға асу арқылы хан сұлтандар тұтас бір елдің тағдырын жақсылыққа өзгерте алған осыған байланысты мен мынадай қорытынды шешімге келдім әрбір естіген тура сөзден өзіндік тұжырым жасап өз өмірің үшін айналаңдағы тіршілік үшін маңыздылығын түсініп қолдана білген абзал майқы бидің нақыл сөздерінің тарихи және көркемдік құндылығын бағалау мақсатында екінші тапсырманы орындаймыз майқы бидің нақыл сөздерін қарсы бағанда берілген нақыл сөз не мақалдармен мазмұнына қарай сәйкестендіріңіздер арасынан біреуін алып салыстыру жасаңыздар бағалау критерия мазмұндас нақыл сөзбен дұрыс сәйкестендіру көркемдік құндылығын салыстырып тарихи құндылығын бағалау дескриптор майқы бидің нақыл сөздерімен танысады мағынасы ұқсас өзге нақыл сөздермен сәйкестендіреді арасынан біреуін таңдап салыстырады ал оқушылар бірінші бағанда берілген майқы бидің нақыл сөздерін екінші бағандағы мазмұндас нақыл сөз не мақал мен сәйкестендіріңіздер ал үшінші дескриптор бойынша дайындалған кестені толтыра отырып салыстырыңыздар кесте мазмұны мазмұны сөз қолданысы тарихи құндылығы нақыл сөздердің мазмұнымен танысып болған соң мазмұндас нақыл сөздерді сәйкестендіріп алыңыздар сәйкестендіріп аяқтасаңыздар дұрыс нұсқасымен салыстырыңыздар алтау ала болса ауыздағы кетеді төртеу түгел болса төбедегі келеді ауыл сақалы шала болса жігіттері алтауыз ала болса Әдесе мәдейтін мә дейтін үлкеннің кішісі сыйламайтын көңілі қара болса сол ауылдың берекесі кетеді қазыбек би бей. ханның биі ақылды болса қара жерден кеме жүргізеді ханнан қазық биден тоқпақ халық мақалы би екеу болса дау төртеу болады хан көп болса жау көп би көп болса дау көп халық мақалы ақиық қыран қартайса жас жағалтайдан тепкі жейді жетпіске келдім жеңілгенімді білдім жетеспей. естіге айтқан тура сөз шыңға тіккен тумен тең есерге айтқан тура сөз құмға сіңген сумен тең өткірдің жүзі кестенің бізі өрнегін сендей сала алмас білгенге маржан білмеске арзан надандар бахра ала алмас абай бірлік түбі береке тату елге тыныштық пен тоқшылық нәсіп күлтегін сәйкестендіріп аяқтасаңыздар үшінші дескриптор бойынша салыстыру кестесін толтыру керек еді екінші тапсырмадағы салыстыру тапсырмасының орындалу үлгісіне назар аударыңыздар салыстыру үшін майқбидің бірлік түбі береке деген нақыл сөзі мен күлтегіннің тату елге тыныштық пен тоқшылық нәсіп деген нақыл сөзін алдық мазмұны майқы биде бірліктің берекеге жеткізетіні айтылған күлтегінде тоқшылық пен бірлік тыныштықтың тату елге нәсіп ететінін жеткізген ұқсастығы бірлік туралы сөз қолданысы майқы бейде үш сөзбен ақ тұтас бір ойды жеткізіп тұр жалпы халыққа ортақ қарапайым сөздер қолданылған күлтегінде тату нәсіп деген сияқты эмоционалды экспрессивті сөздер қолданылған Оқсастығы екі ақылда бірлік татулық тоқшылық береке сияқты синоним сөздер қолданылған тарихи құндылығы қазақ ел бірліктің арқасында ел болып қалыптасты мәңгілік ел болып қалу үшін майқыби айтқан ел бірлігі әлі де құнды күлтегін сөзінің тарихи құндылығы тарихты бағамдасақ тату елде тыныштық болған тыныш елге тоқшылық нәсіп еткен осы күні де татулық пен тыныштық тоқшылық яғни экономиканың дамуына әсер ететіні анық ұқсастығы береке бірлікте қорытынды қаншама ғасыр өтсе де майқы бидің нақыл сөздері ел аузында сақталған өзіндік маңызын жойған жоқ түгел сөздің түбі бір түб атасы майқы би болып қала бермек өзіндік жұмыс үшін ұсынамын қазіргі дәуірдегі ақын жазушылардың шығармаларында майқы бидің нақылдары мен мазмұндас үзінділер бар ма тауып салыстырыңыздар ал оқушылар сабақ аяқталды сабақты жоспарлау үшін пайдаланылған ресурстарды ұсынамын назарларыңызға рақмет